Ақтұрпақ айылының тұрғыны Абыт Момынов бала кезінен қанаттуларға жақын өскен. Айрықша павлин құшына қызығып, Түштік Азиядан алып келуіні мақсат қылып жүрген. Кейіншірек ішкі боздың тілегі орындалып, Қырғызстанда бұл құшты баққан кішіге жолығып қалады. Амангелді деген ажы ақсақал әсел сатады екен. Осы әсел сатқан жерге тоғыз құштың қанаттарынан шыққан сұлулық пәріні қойып-қойып сатып отырды. Ақсақал әселді сатпай, бұл тоғыз құштың пәріне алып сатасыз деп неме қыл тамаша сөйледім да, сөйлесем, жоқ балам деді, бұл құш өзімде бар деді. Мен бұл құшты іздеп жүрем, бар бұл десем бар деді, онда маған сатың дедім да. Көптен күткен үміт ішке ашып, павлин құшын 17 жылдан бері бағып келеді. Құш бағушының айтымында қанатты бұл жердің климатына көніп қалды. Павлин құшы да тоғықтар сияқты өле жұмыртқа басып шығарады. Бірақ өсу темпі тоғыққа салыстырмалы 1-2 айға кешірек, үй қанаттылары жеген жем шөптермен бағалады. Жұмыртқасы да жегенге болады. Тоғық тойлы десе болады. Себеп, шу күріштің сынық майдаларын, ошақтарын, будайдың сынғандарын, мәкә шақылы мәкәні майдалат алып келіп, жиытып беремін, бұларды жейді. Нанды қалап беремін, жейді. Чевіртке көпірлік бұлар тұтып келіп, кешесі жарға келеді әтәйін, бұлардан тұтып, бұларға беремін деп тұтып келемін. Мағлұматтарға қарағанда павлин құшы Түштік Азияның Индия, Таиланд өлкелерін мекендейді. Орташа ұзындығы 80-100 сантиметрді, ал емес салмағы 4-5 килограммды түзеді. Бұл қанатты көпшілік өлкелерді падышаның құшы деп айтылады. Ал емес ислам шеніштерінде жүректің көзі деп аталады екен. Екі жаққа көп шығаттағы бір еме қығанда сұрайды да. Балдарым қандай деп сұрайды. Тоқтарым жүрегі, тоқтарым қандай. Есеп бердің әрі, түгелдедің әрі, шөнтіп сұраттырады дайымы. Уағыда жеміні бердің әрі, суыны көрдің әрі, деп толықтаттырады дайымы. Балдарын сұрайды бірінші, құштарын сұрайды. Қанаттуыны қақпай тескересін чаны өз баласындай көріп бапес деген құш ұшқы бозы 17 жылдан бері алардың ондығын түрін бағып келеді. Павлиннен сыртқары Африка континентіне таңдық цесарка қанаттуысында бағады. Қызығы қанаттуы жұмыртқа туып қана пайда бербестен картошкаға түшкен зиянды құрт құмырсқаларды теріп жеп пайда келтіреді екен. Картошканы жүгін теребізші болды. Оның көрі бұл жардамшыға деген адамға қойып туылады да. Картошканы жүк түшпейді. Ысықайым, суықайым нәрсе, өріктің башта жатады, шу өріктен түшпейді. Ана тәйін кәпақылы башқа, төкөбен тұқым туып басқанда ғана, оны қараң аз өшетте тұқым басып жатады. Ошондой эле Абыт Момуновтун үйүнүн Түндүк Кавказ жана Түштүк Европаны мекендеген кыргыл канаттууларында кезип турууга болот. Бирок булар жакшы күн электигине байланыштуу капаста турушат. Бала кезден бул жерге кызыккан Момунов түйө кушту алып келем деген ниеттери бар. Камчыбек Ходжаев, Жыргал Абдыжелелуулу, Ынтымак, Баткен району.